Келдіңіздер! Бізде бүгін жаңа видео. Названияда көргендеріңіздей, бүгін бізде Марикоштың туған күні, иә? Біз бүгін осындай видеоблог бастаймыз Марикоштың туған күнінен. Неше жасқа толып жатыр? 3. 3 жасқа толып жатыр біздің принцессамыз. Соған біз туған күнге дайындықты шағын оформлениеден бастамақшымыз, иә, Ясин? Бүгін Марикош өзі оформление деді. Иә, біз ойлағанбыз, оған оформление жасамай ақ қоямыз, сыртқа барамыз, қалаға ойнайтын жерге деп. Сонымен маған оформление керек деп, сөйтіп көңілін қалдырмайық деп, осындай кеше шар алған болатынбыз, осындай понидің стилінде. Өзі тоже пониға қызығып жүреді. Киімі, бір екі киімі бар, иә, сол пони деп как раз осы пони табыла қойды. Сонымен осындай шарды қазір оформление жасаймыз. Және де бізде андай «Happy Birthday» деген мына жерде жазу бар, көк түсті, иә, как раз мына понидің несіне келеді екен. Может, соңында қазір қоятын боламыз, видеоның барысында көретін боласыздар, иә. Видео соңына дейін бізбен бірге болыңыздар, достар, өте қызықты болатын сияқты, иә. Біз Марикоштың туған күнін қалай өткіземіз, соның барлығын осы видеодан көретін боласыздар. Каналға тіркеліп, лайк, комментарий, подписка жасауды Ұмытпаңыздар. Достар, достар, біз қазір шарды үрлеуді бастаймыз, иә. Марикош өзі ұйықтап қалды, иә, ұйықтап жатыр. Сонымен біз сол моментті пайдаланып, ол ұйқыдан тұрған кезде оформлениені көретіндей қылып дайындамақшымыз. Ал кеттік, біз Ну, типа, бастаймыз, иә. Даяр ұйқыдан тұрғанда типа шок болады да. Екі мындай не деп түсінбей жатсам, әппа, действительно пониді единорожканың аяғы екен ғой, иә, деп баяғы ұстап тұра аламын. Осылай болады екен. И мынау аяғы екен, мына жерге саласың. Иә. Tamam. Мына ішіне салады аяғы, екінші аяғы. Иә, да. Екінші аяғын, екінші аяғын мына жаққа салады екен. Солнышко, единорожка осындай болып шығады екен, иә. Болды ма, дайын ба? Біздің осы понидің несі дайын, шарларын үрлеп алдық. Енді қазір стенаға жағып Жаптырамыз. Мінекей, біздің шарлар дайын болды. Иә, достар, осындай өзі кішкентай ғана шариктерден құралған, осындай өзінің бойына жететін, өзі ойнай алатындай, жетіп алғысы келсе алып, осы жерден суретке түсетіндей қылып, осылай қылып дайындадық, иә. Мына пони бүйтіп тұрып тұрады екен, оказывается, достар, қараңыздар, иә. Мына пони деген осылай тұрады екен, осымен ойнайды өзі, иә, қызықтап осылай. Тағы да мындай сары шариктер керек екен, иә, қызым. Ертең қалаға шықсақ, если что, тағы да мына жерге шарлар қосамыз алып келіп, иә, Марикошқа, иә, бұйырса. Пока что бізде бар шариктеріміз осы, иә. Міне, осындай корона дайындап қойдық Марикошқа, осындай. Ары қарай біздің влогымыз жалғасады, бізбен бірге болыңыздар видеоның соңына дейін. Ертең біз ойнай ертеңге. Иә, достар, игровойға барамыз ертең, сонымен біздің видеомыз жалғасатын болады. Біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Кіре, достар, Марикош ұйқысынан тұрды, енді өзінің оформлениесін көруге келе жатыр, иә. Ал давай, аша ғой. Қара ғой, саған пони сөйтіп тұрады екен ойнауға. Әдемі ма? Ала ғой, осындай оформление болса. Сосын радужный болады. Иә, радужный. Саған сыйлықты сосын қазір қалаға барып алып береміз, иә, сосын, иә, иә. Ой, жаным. Иә, жабыстырып қойдым, иә. Ұнады ма саған? М? Қалай, күшті ма? Кішкентай шар болса да, қуанып жатыр өзі. Жаным. Десең болады. Ұйқысынан тұрып алып, мен оформление көруге барам деп, тез тез жуынып жуынып киініп алдық, иә, иә, Марикош? Болды ғой. А? Болды. Салды, иә. Болды ма? Достар, мінекей, қараңыздар, Марикош деген уже оформлениесін бұзып тастады, иә. Анау пони тұратын пониді жыртып алды, байқаусызда, иә. Сонымен басталды, мына жердің бәрін жұлып алып тастады, иә. Маған ұнамай қалды дейді. Ұнамай қалды ма, не? А, енді не істейміз? А, иә, өйстіп алып тастап, енді өйстіп ойнап жүр, иә, Марикош, иә. Достар, біз осымен бүгінгі видеоны осы жерден аяқтаймыз деп шештік, себебі видеомыз өте ұзарып кететін сияқты. Сонымен біз екінші бөлімін салатын боламыз, иә. Келесі видеода тағы да Марикоштың туған күнінде қыдырған видеомызды, қайда барғанымызды салатын боламыз, иә. Сол себепті біздің каналдан алыстамаңыздар. Не істейміз каналға? Лайк. Лайк, подписка, тіркелеміз, иә. Марикошты қолдаймыз. Марикоштың туған күнімен құттықтап, комментарийға жазыңыздар: «Қайда Марикош?» Уа дейтін, иә. Осылай өстіп шариктермен де ойнаймыз, иә. Достар, келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар. Алдағы тағы видео болатын болады, иә. Пока пока.